армысыздар, аймақтың басты арнасында қорытынды жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо дормада Айгүл Жұмаш қызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Биылғы бюджетке қосымша 21,5 миллиард теңге бөлінді. Қаржының басым бөлігі әлеуметтік сала игілігіне арналмақ. 200 орындық қазіргі індетке байланысты больница салынайын деп жатыр. Шұғыл түрде. Індеттің екінші толқынына дайындық жүріп жатыр. Барысын Қапшағай Талдықорған қаласына келген денсаулық сақтау вице-министрі бақылады. Талай самолетпен дәрі-дәрмек алып келіп, 11 миллионнан упаковкадан астам халқа қол жетімдігін жеткіздік. Онлайн лагерь жұмысы басталды. Дос кезет еріктілер орталығы ұйымдастырған шараға өңірдің жоғары сынып оқушылары қатысты. Ариналарға, конкурстарға қатысып, жақсы нәтиже көрсеткен жеңімпаздарды анықтаймыз. Үздіктерін смартфондармен марапаттаймыз. Алматы облысында 2020 жылға бөлінген бюджетке өзгерістермен толықтырулар енгізілді. 21,5 миллиард теңге қосымша қаржы бөлінді. Басым бөлігі әлеуметтік сала игілігіне арналмақ. Бұл туралы облыстық мәслихаттың кезекті сессиясында айтылды. Ең біріншісі ол мына өзіміздің Талдықорған орталығында 200 орындық қазіргі індетке байланысты больница салынайын деп жатыр. Шұғыл түрде өткіземіз деп отыр. Бұл жұқпалы аурулар ауруханасы құрылысына бөлінгені 7,5 миллиард. Тағы 4 білім беру нысанына 1,1 миллиард теңге қаржы бөлінді. Абаттандыру, жылу, су, газ бен жабдықтау сынды жұмыстар да бар. Сондай-ақ кірме жолдар мен қалааралық, қалаішілік жолдың күрделі және орташа жөндеу жұмысына жалпы 1 миллиард 700 миллионға жуық қаржы қарастырылған. Онлайн отырыста депутаттар жол бойындағы сервистік мәселе жайында қозғады. Ана жол салып жатқанда келетін жолдардың бәрі, ауылдан келетін жолдың бәрі жасалынбай қалды. Оған ақша бөлінген жасау үшін. Скотопрогонный трасса деген қалып қалды. Сондай-сондай моменттерді қазірден сіздер ескерулеріңіз керек, оны депутаттар бәрі жақсы біледі. Мүмкін даже бір күні выездной бұл жақты да, Алакөл жақты да қалай жалынып жатыр жол, кім подрядчик, өздерінің талаптарын орындап жатыр ма, оны да бір қарайтын шығармыз, депутат жолдастар. Онлайн жиында қаралған тағы бір мәселе елді мекендердегі жарнама жайы. Депутаттардың айтуынша, бұған да баса назар аударуға жет, себебі бұл заман талабы. Олар жарнамадағы жауапкершілікті жергілікті атқарушы органдардың міндетіне жүктеді. Меруерт Қыдырбайқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Өңірде індеттің екінші толқынына дайындық жүріп жатыр. Осыған орай бүгін облысқа денсаулық сақтау вице-министрі келді. Марат Шуранов Қапшағай Талдықорған қаласына барып, емдеу мекемелерінің әзірлігін тексерді. Қапшағайдағы орталық ауруханаға 60 мыңнан астам адам келіп емделеді. Жүктеме жетерлік. Пандемия басталғалы осы ауруханада 1221 адам ем қабылдады. Ең өкініштісі 30 шақты азамат қауіпті дерттің құрбаны болды. Оның алтауы COVID-19-дан. Ал бүгінде салмақты дертке қарсы тұруға 250 кісілік төсек орын жабдықталған. Дәрі-дәрмек қоры жеткілікті дейді аурухана жауаптылары. Дәрі-дәрмек қоры бізде стационар ауруханада 2 айға дейін жеткілікті. Реанимацияда 3 айға дейін жеткілікті. ИВЛ аппараттары бізде қазіргі таңда 11. Қазіргі таңда Қапшағай қалалық ауруханасын толық көлемде көмек көрсету үшін науқастарға дәрі-дәрмектер жеткілікті. Айта кетерлігі, пандемия басталғалы дәрігерлерді ынталандыру үшін ел қазынасынан 55 миллиард теңге қаржы қарастырылып, толықтай игерілген. Жергілікті әкімдіктерде қарап жатқан жоқ. Алдыңғы шеп жауынгерлеріне өз көмектерін жасап жатыр. Ал 42 айына дейін ел аумағындағы барлық ауруханаларға 3000 данадан астам ИВЛ аппараттары үлестіріледі. Ал Самұрық қазына фармация арқылы елдегі емдеу мекемелеріне 2 айға жеткілікті дәрі-дәрмек қоры жетті дейді Марат Шоранов. Үкімет тарапынан да үлкен көмек болды. Мысалы, розничный аптекаларға да үлкен көмек жасады. Оны шілде айында өздеріңіз естіген боларсыздар. Талай самолетпен дәрі-дәрмек алып келіп, 11 миллионнан упаковкадан астам жаңағы біздің халыққа қол жетімдігін жеткіздік. Басқалалық мейман Талдықорғанда да болды. Шығыс шағын ауданында салынып жатқан жаңа инфекциялық аурухана құрылысымен танысты. Мұнда шаруа тамыздың басында басталған болатын. Жоспар бойынша
қазанда аяқталады. Қазіргі таңда жер учаскелерін даярлау, коммуникация жүйелерін тарту шаруалары бітіпті. Жұмысшы күші де жеткілікті. Енді бірден іске кірісеміз деп отыр мердігерлер. Қазіргі таңда құрылыс барысынан 10%-ына тамамдап келдік. Енді жоспар бойынша осы 2 ай мерзімінде бітіруге тырысамыз. Қазіргі таңдағы жаңа технология бойынша модульді құрылыс деп аталады. Қазіргі таңда біздің Астанадағы зауыттан модульді бөлмелер келіп жатыр. Камшат Мұхамеджан, Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкеш, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Облыста эпидемиологиялық ахуал тұрақталды. Вирус жұқтырғандар азайып, халі ауыр науқастар палатаға шығарылды. Қазір өңірде бар болғаны 70 науқас ем алып жатыр. Індет таралуының тоқтауына байланысты келесі апта Талдықорғанда 2 провизорлық мекеме жабылмақ. Түскенде бұлсының өкпесінің 75% бұзылған. Жақсы, келгендеген әлдеқайда жақсы. Бұл Талдықорғандағы туберкулез диспансері 7 шілдеден баста провизорлық орталыққа айналды. Шаһардағы COVID-19 вирусын жұқтырғандар осында ем алды. Дәрігерлердің айтуынша, тәж-тажалының өршіп тұрған кезеңінде бір тәулікте 100-ден аса адам қабылдапты. Оның дені егде адамдар. Ақхалаттылар науқастарға қолдан келгенше көмек көрсеткен. Бүгінгі күнге дейін 345 адамды емдеп шығарыпты. Қазір мекемеде 28 науқас қалды. Олардың денсаулығы бақылауда. Жалпы қиын әрі қарбалас кезең артта қалды дейді мамандар. Шілде айының 8-ін таңғы сағат 8-де осы жұмысқа кірістік. Сонда біз бір сөткеде 108 адамды қыстық. Қазір суткасына біреу келе дәр түспейді. Соған қарағанда жағдай тұрақталды. Ал қалалық көпсалалы аурухананың провизорлық бөлімі босап қалған. Тек 2 науқас ауыр халде ем қабылдап жатыр. 2 айда дәрігерлер 275 тұрғынды індеттен аман алып, толық емдеп шығарды. Қазір мекемеге дезинфекциялық жұмыстар жүргізіліп, медицина қызметкерлері үйлеріне қайтуға дайындалып жатыр. Осы кезеңде Құдайға шүкір, міне өтіп келе жатырмыз. Қазір біздің бөлімде 2 науқас қалды. COVID-19 аурумен ауырып жатқан. Сол кісілерді алып шықсақ, бізде Құдайға толығымен қарапайым, бұрынғы режимге қайтып ораламыз. Індет жұқтырып, өлім аузынан аман қалғандар вирус жасталғамайтынын айтады. Сондықтан барша тұрғындарды сақ болуға шақырады. Өлім мен өмір арасындағы арпалыста жандарынан табылған сенімді әрі кәсіби мамандарға алғыстары шексіз. Бүгінгі мен ұйықтаған жоқ, мен өле шығамын деп ойладым. Медицина қызметкерлеріне рахмет айтып, аяқтарынан тік жүріп 12 сағат жұмыс істейді. 12 сағатына індеттен қорғану үшін костюм киіп алған ғой. Сол костюмдері өздеріне ыңғайсыз екенін көрініп, күн ыстық болды ғой, тем более. Ештеңеге қарамайды. Бізге қызмет көрсетіп жүрді. Облыста эпидемиологиялық жағдай тұрақталды. Аманшылық болса, Талдықорғанда келесі аптада 2 провизорлық орталық жабылмақ. Жалпы өңірде коронавирус індетті 4800-ден астам адам жұқтырған. Дәрігерлер олардың 4181-ін аяқтан тік тұрғызды. Жалпы өңірдегі тәж-тажалмен күресте қандай қиындықтар кездесті? Алматы облысында толқын қалай өткені жайлы алдағы сейсенбіде біздің арнадағы арнайы репортаж бағдарламасынан көре аласыздар. Мадина Берқызы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы. Өзгеде жаңалықтар, карантинді пайдаланып пайда таппақ болған. Қапшағайда дәрі-дәрмек бағасын заңсыз шарықтартқан 18 іс анықталды. Әкімшілік шара қолданылды десе де, бүгінде аймақ ауруханасында 2 айға жететін дәрі-дәрмек қоры бар. Облыстық сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жанынан құрылған мобильді топ рейд жасаған. Арнайы топ алдымен Қапшағай қалалық ауруханасына аялдады. Маусым шілде айларында аты жаман індет ең өршіген тұста 120 орынға шақталған бұл ауруханаға 259 адамға дейін жатып ем қабылдапты. Сол кезде қажетке қарай 320 орынға дейін қосымша төсек қойылған. Бүгінде жағдай тұрақты. Қазір мұндағы провизорлық орталықта тек 72 адам қалған. Олардың ішінде 10 науқасқа коронавирус диагнозы қойылса, қалғандары пневмониямен ем қабылдап жатыр. Ал өзгелері түгелдей сауығып, үйлеріне қайтыпты. Бүгінгі күні Қапшағай қалалық ауруханасында 320 орындық бөлімшеде 72 адам ем қабылдап жатыр. Дәрмектер қоры жеткілікті, тест, ПЦР тесттер тоже жеткілікті. Кислородный концентратор дейміз ғой, олар да түсіп жатыр, дәрмектер де келіп жатыр. Бүгінгі күнге қоймамызда барлық дәрмек жеткілікті көлемде.
Ресми мәлімет бойынша Қапшағай өңірінде 19 адам пневмонияден және 6 адам коронавирус инфекциясынан жалпы 25 адам көз жұмған. Оның бірі қалалық аурухананың білікті дәрігері. Бүгінде орталық аурухана айтып келмейтін апатқа қарсы тұру үшін барлық дайындық жұмыстарын тыңғылықты жасап жатыр. Ел ағаларына дем беріп, қиын кезеңде миллиондарын аямаған кәсіпкерлердің көмегі де көңіл тоғайтады. Нәтижеде ауруханадағы дәрі-дәрмек қоры 2 айға жеткілікті. Дейді жауаптылар. Екайға спокойно. На 300 адамға екайға спокойно жесе. Еще бой получать, еще аламыз. Осыдан кейін бақылау тобы қаладағы ірі-ірі дәріханаларды аралап жағдайларын сұрап білді. Бүгінде індеттің тізгінделуіне байланысты жағдай қалыпқа түскен. Бұрынғыдай кезекке тұрып сығасқан адам жоқ. Баға да тұрақты. Сөрелерге тізілген дәрі-дәрмек қорынан тапшылық байқалмайды. Дефицит лекарственных средств имеете? На данный момент пока нет. Есть, проблем нету, да? Жаужағадан алғанда бөрітектен демекші өткен айлардағы індет өршіген тұста дәрі-дәрмек бағасын шарықтатқан 18 заң бұзушылық әрекет осы Қапшағай өңірінде анықталған. Енді департамент өкілдері ондайларға аяушылық танытпаймыз деп отыр. Городе Қапшағай. Вот на сегодняшний день 18 административных материалов было составлено. Қапшағай қаласы бойынша 18 әкімшілік заң бұзушылық тіркелді. Мысалы, біреуі Шенгелдіде дәрі бағасын 2 есеге сатқан азамат анықталды. Ал дәріханалар дәрі бағасын шарықтатса, алғаш әкімшілік айыппұлмен ескерту алады. Екінші рет қайталанса, лицензиясы тәркіленеді. Осыдан кейін арнайы топ жұмыспен қамту жол картасы аясында атқарылып жатқан жұмыстармен танысты. Қатаң карантин енгізілгелі Қапшағайда 1600-ден аса адам өз жұмысынан айырылған. Десе де Көлдіқалаға облыс қоржынынан 1,7 миллиард теңге қаржы қарастырылып, әлеуметтік маңызы зор 18 бірдей жоба қолға алыныпты. Соның бірі осы Қапшағай жылу арнасы. 680 миллион теңгенің көмегімен осыған дейін жылуға пайдаланып келген мазоттың орнын енді мұнда көгілдір отын баспақ. Бұрынғыдан 2 есеге үнем, әрі тұрғындардың үйінен жыл бойы жылы үзілмейді. 18 адам жұмысқа тартылған аталмыш жоба мамыр айында қолға алынған. Қазір 17 жоба аясында бізде 288 жұмыс орны құрылды. Оның 148-і жұмыспен қамту орталығы арқылы осында жіберілді. Мына жоба мысалы біздің май айында басталды. Қазір енді мынау жаңағы өздерінің договор дейміз, договор бойынша 31 сентябрьде аяқталу керек, бірақ біз 5 сентябрьде аяқтаймыз бұны. Департамент басшысы Қапшағайдағы іс сапарын қала әкімдігінде түйіндеді. Өңір атқамінерлерін алда мейлі қандай қиын кезең болса да ел үшін аянбай тер төгіп адалдықты арқау етуге шақырды. Айта кетерлік, бір жай жыл басынан бері облыс бойынша 85 тұлғаға сыбайлас жемқорлық бабы бойынша қылмыстық іс қозғалған. Құрманжан Қасымжанұлы, Аманжол Жөнкешев, Жетісу арнасы. Қауіпті індетке шын жүрекпен бірге қарсы тұрамыз. Іле аудандық орталық ауруханасына 2 дана оттегі концентраттық аппараты сыйға тартылды. Жанында 40 шақты қорғаныш костюмі, маска мен сақтық құралдары бар. Қос аппараттың әрбірінің құны 500 мың теңгеден асады. Еуропалық үлгідегі аталмыш құралдарды Еуразиялық банк директорлар кеңесінің мүшесі Шухрат Ибрахимовтың қолдауымен еріктілер бірлесіп сатып алған. Тыныс алу қиындаған науқастарға ауадай қажет болған бұл құрылғылар талай адамның өмірін сақтап қалуға сеп болады. Сондықтан қайырымды жандарға алғысымыз шексіз дейді ақ халаттылар. Біз біргеміз акциясы аясында алда тағы дәл осындай көмекті Қаратал және Панфилов аудандық ауруханаларында да табыс етпек банк өкілдері. Бір айта кетерлігі, Іле ауданында пандемия басталғалы 885 адам пневмониямен ауруханаға түскен. Бүгінде 80 адам провизорлық орталықта ем қабылдап жатыр. Қайтыс болғандар саны 7. Өзгелері сауығып үйлеріне қайтқан. Қазір қиын індет жүріп жатқан кезде біздің директорлар кеңесінің мүшесі Шухрат Ибрагимовтың ұсынысымен және банктің еріктілерінің қолдауымен біз осы облыс бойынша 3 ауруханаға өз үлесімізді қосып, жаңағы шын жүректен өзіміздің көмегімізді аямай, соң бүгін Іле аудандық ауруханасын бастадық. Жаңағы концентрат және врачтарға жаңағы костюм, защитный костюм, маска, перчаткаларын табыстауға келдік. Осы біздің алып келген көмегіміз сол науқастарға жалып кетуіне септігін
қосады деп сенеміз. Алматы облысында алғаш рет онлайн лагерь жұмысын бастады. Ерекше шараны Дос.кз еріктілер орталығы ұйымдастырды. Оған аудан қала мектептерінің жоғары сынып оқушылары қатысты. Бірінші маусымда 400-ден аса тынығушы күш шарыстырып бәсекеге түсті. Ал екінші кезеңді балақайлар маска күніне арнады. Әрқайсысы өз бетперделерін түрліше безендірді. Қазіргі күндегі сұраныстағы жеке қорғаныс құралдарын ұмытпау керектігін көрсетті. Жалпы бір апта ішінде 200-ге жуық бала 20 топқа бөлініп білім деңгейлерін сынады. Қазақ, ағылшын және орыс тілдерінде викториналық сұраққа жауап беріп, эссе жазуда эмблема құрауды үйренді. Біз викториналарға, конкурстарға қатысып, жақсы нәтиже көрсеткен жеңімпаздарды анықтаймыз. Үздіктерін смартфондармен марапаттаймыз. Бұл қазіргі уақытта балаларға өте қажет зат. Көбіне лагерге ауылдық жерлерден көп балалы және толық емес отбасы балалары қатысып жатқан соң, осы техникалармен қамтамасыз етуді ұйғардық. Бір жағынан жаңа оқу жылына ата-аналарға көмек. Сарыөзекте су алтынмен тең, бұл кербұлақтықтардың сөзі. Олар әлеуметтік желіде ауыз су тапшы деп дабыл қағуда. Шындығы қайсы, жерге су бар ма? Мән-жайды білуге облыстағы партиялық бақылау комиссиясы және Жетісу адалдық алаңы кеңсе қызметкерлерімен бірге тілшіміз барып келген. Сюжеттен көрейік. То дают, то не дают. То дают, то не дают, играется. Такая жара. Бұл осыдан бір апта бұрын әлеуметтік желіде жүктелген видео. Мұнда Сарыөзек тұрғындары ауыз су тапшылығын айтып шағымданды. Бұрынғы басшы барда жағдай бұлай болмаған десті. Сол сәтте Күреңбел су мекемесін бұған дейін басқарған Ермек Сансызбаевта тұрғындар қасынан табылды. Ол да көкейдегісін айтты. И никто за эту воду не переживает. Они никто не переживает и не обращают на это внимания. Түйткілді мәселені желден көрген Нұротан партиясының бақылау комиссиясы Кербұлақ ауданына барды. Бірден шушыққан Шохан Уәлиханов көшесі тұрғындарымен кездесті. Жағдайды өз көздерімен көрді. Бірақ бұл жолы жиналған жұрттың айтқаны басқа. Олар ауыз су бар, тапшылық жоқ дейді. Дегенмен ескертпемен суды уақытша тоқтататынын да жасырмады. Қазіргі мекеме басшысының жұмысына тұрғындар риза. Сансызбаевты оқсын, білмеймін, адаммен оқсы, адамша сөйлеспейді, дөрекі сөйлеседі. Ескерту деген жоқ боксы деген, жұмысшыларын жіберетті, қидыртып тастайды. Енді бізге Нұрланаға қалғанын қалаймыз. Осы кісі қалсын, орында болсын. Ағып тұрады су, аха. Мәселе суын неміз жоқ. Вообще жоқ суда. Қазір постоянно. Егер Сансызбаев кесе, обязательно бізде проблема. Жағдайды көрген комиссия мүшелері жергілікті Нұротан партиясының филиалында кеңес өткізді. Қоғам белсенділерінің ұсынысын тыңдады. Жауаптыларға облыстық партия төрағасының орынбасары тапсырма жүктеді. Жұмыстың бәрін біз бақылауға алдық. Қазір бұл бойынша анықтамамызды жазамыз, бірақ назардан тыс қалмасын. Гүлжан Алтынбекова, жаңағындай судың өшіп қалып, судың берілмей, егер де жаңа десетіні болашақта ондай мәселелер туындап жатса, сразу фиксируйте. Бәрі әкімшілікпен сіздер тікелей жұмыс жасаңыздар. Талап етіңіздер. Ана көшеде су жоқ, мына көшеде су жоқ. Су қашан беріледі? Сіздер сол халықпен бірге жүріп, мына әкімшілікпен тікелей жұмыс жасаңыздар. Шыны керек, Сарыөзекте су проблемасы бар. Орналасу аумағына қарай шығымы 130 метр тереңдікте. Сондықтан күнделікті ауыз суды түнгі уақытта тоқтатуға мәжбүрміз дейді мұндағылар. Су құбыры біздің водоводқа дейін 7,5 шақырым. Оның тағы да бір перепадтары бар. 100-ден аса метр перепадымыз бар. Сонда анау мысалы 10 куб беретін сағатына суды насос тек қана су құбырына береді 4-5 куб береді. Амнанда күн ыстықтарда 3 кубқа дейін түсіп қалады бізде су. Негізі мынау тек қана ел кішкене түсінбейді, мынау ауыз сумен огородтарын суғарады. Басқалы пайдаланады да су, сол үшін жеткіліксіз. Мұндағы мәселені шешу үшін жергіліктілер арнайы жоба даярлапты. Қайта қалпына келтіру мен күрделі жөндеу жүргізу бойынша. Енді 45 күн аралықта ұсыныс қаралады. Мақұлданса жаңғырту жұмыстары жүргізіледі. Меруерт Қыдырбайқызы, Әсет Бекбатыр, Жетісу телеарнасы.
Арм рестлингтен ардагерлер арасында 9 мәрте Азия чемпионы Абдуали Тастанов Қазақстан біріншілігіне дайындалып жатыр. Елішілік жарыс 40 айының 19-20 күндері Алматы қаласында басталады. Білікті маман шәкірттерінің жаттығуында бақылап, білгенін үйретіп келеді. Наурыздан бері індетті тежеуге байланысты елімізде болған шектеу шаралары Әбдуәли Тастановқа кедергісін келтірген жоқ. Ол карантин ережелерін сақтай отырып, дайындалумен болды. Басты мақсат спорттық бапты жоғалтпау дейді білікті маман. Оның ендігі жоспары 42 айында болатын Қазақстан біріншілігінде топ жару. Артынша Азия чемпионатына қатысып, 10-шы мәрте құрлық жеңімпазы атансам дейді. Арнайы жаттығу жасаймын, таңертең жаңа жалпы дене дайындығын жасаймыз таңертең. А түстен кейін кешке қарай түнгі 11-ге дейін жаттығу менде. Кешке қарай. Ораза кезінде даже өзім сол өзім сынап көрейін деп 120 шақырым жер Шағантаудың басына осы мемлекеттің туын көтеріп шығайыншы. Карантин болса деп соған 24 сағатта мен жаңа 120 шақырым жерді жүріп өттім. Аяулым Данияр қызы армрестлингпен бір жылдан бері айналысып келеді. Осы уақытта ол облыс жеңімпазы атанып үлгерді. Енді қыркүйекте Талғар қаласында өтетін өңірлік іріктеу жарысында бағын сынамақ. Байрақты дода алдында білікті бапкерінен тәлім алып, шеберлігін шыңдап жатыр. Мен қазір өте көп жаттығулар жасаймын, отжимания және де планк, турник дегенде және де тағы басқалары. Көбінесе аджиман деген қолдың мына жерлерінде қатты қатайтады және де ол күш аяғыңа де сол бүткіл жерлеріне тиеді, әсіресе планк. Әбдуәли Тастанов ардагер спортшыларды да жаттықтыра бастады. Соның бірі Нүсіп Медеуов. Ол алдымен тамыз айының аяғында өтетін облыстық жарыста 90 келі салмақта өнер көрсетпек. Онда үздік шығып жатса, ұстазы Әбдуәли Тастановпен бірге Қазақстан чемпионатында бақ сынамақ. Екі спортты дамытамын. Гір көтеру спорты мен армрестлинг спортын дамытамын. Ары қарай облыстың республикатын атын шығарамын. Әбдуәли Тастанов карантинге байланысты негізінен үйінің ауласында жаттығады. Арасында тау жолдарымен жүгіріп, ет қыздырады екен. 62 жастағы ардагер спортшы биыл Азия чемпионы болуға барын салмақ. Жарқын Нұрланұлы, Надир Хамзин, Жетісу телеарнасы, Көксу ауданынан. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.